Түркістанда үкіметтік емес ұйымдардың 8-ші форум өтті. Жиынға облыс әкімі Жансейіт Түймебаев арнайы қатысып, азаматтық бірлестіктердің қоғамда алатын орны ерекше екендігін жеткізді. 2 жылда бір рет өткізілетін жиынның күн тәртібінде еріктілер қозғалысын дамыту жайы қаралған болатын. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев үкіметтік емес ұйымдардың 8-ші форумына қатысты. Олардың қоғамда алатын орнының ерекшелігіне тоқталып, елді өркендету мақсатында бірлесіп жұмыс жасауға шақырды. Ұлтшалды азаматтардың беру арқылы бұл жұмыс жандану қажет. Ал енді мінекей үкіметтің жағдайы жақсару мемлекеттің олың барлығы елбасымыздың жолдауында айтылды. 1,7 миллиард Америка доллары көлемінде инвестиция тартуды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда облысымызда 738 қоғамдық бірлестік тіркелген облысымызда. Бұларды қолдау біздің тарапымыздан жүйелі түрде жүргізілуде. 378 мүшесі бар қоғамдық кеңестердің 3-тен 1 үкіметтік емес ұйым өкілдері болып табылады. Оларға бөлінетін қаржы жаңа айтып кеткенімдей жылдан жылға көбеюде. Сондықтан да осындай ұйымдардың біздің өміріміздегі деген белсенділігі одан сайын арта беруі қажет. Бұл жағынан біз әрқашан қолдауға дайынбыз. Бүгінде облыс бойынша 738 қоғамдық бірлестік тіркелген. Оларға 2018 жылы бюджеттен 800 миллион теңге қаралса, 2019 жылы 900 миллион теңгеден аса қаржы бөлу жоспарда. Бұл туралы Түркістан облысының Азаматтық альянс бірлестігінің төрағасы Шәріпбек Жамалбеков баяндады. Әлі жұмысын ұйымдастыра алмай жатыр, өйткені оның бәрі қаржыға байланысты. Бұл жерде енді шын айту керек, біріншіден жаңағы үкімет тарапынан қаржы бөлінеді. Біздің өзіміздің Түркістан облысын жеке алатын болсақ, биылғы жылдың өзінде 800 миллион теңгенің үстінде бөлініп жатыр екен. Бұл енді облыстық бюджет бар, республикалық бюджет бар, аудандық бюджет бар, солардың есебінен. Асар деген форум өтті Атырауда, содан кейін Талдықорғанда, міне біз соны жандандыруымыз керек. Біз де өзіміздің облысымызда осыны жандандырып, басты мақсат ауылдық жерлердегі үкіметтік емес ұйымдардың жұмысын дамыту. Содан кейін екінші мәселе, мінекей жастар бүгін қазір көріп отырсыздар өздеріңіз жаңағы деген. Волонтерлардың жаңағы жұмысын, еріктілердің жұмысын жандандыру. Форумда көтерілген мәселе де аз болмады. Үкіметтік емес ұйымдардың қоғамда беделін көтеру, билік тарапынан азаматтық қоғамды дамыту үшін қандай қолдау қажет? Облысымыздың гүлденуіне қоғамдық бірлестіктер не ұсынады? Міне, осы және басқа да мәселелер жөнінде пікірлер мен ұсыныстар тыңдалды. Үкіметтік емес ұйымдардың басым бөлігін жас еріктілер құрайды. Солардың бірі Жалынды жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Исманов Сардор ауыл жастары туралы айтты. Осыған орай жастарды көшбасшылықты арттыру, еріктілікті дамыту, жастарды өз ауылын, өзінің елін сүюге мақсатымыз. Өйткені көптеген жастар ауылды бітіріп, мектеп бітіргеннен кейін жастар кетіп қалатыр ауылдан. Қайтып ауылға оралатқан жоқ. Не үшін деген сұраққа жауап беретін болсақ, өйткені ауылда тек қана мектеп үймешік келіп қалған жастардың дүниеге көз қарасы, олардың рухани азық-түлік жоғы, біздің жастарымыз сенбеді. Демек ауылдың жастары да осындай көшеге жетеді деген нәрсеге сенбеді. Бірақ біз 3 жылдан бері сондай жұмыстар атқардық. Жастар өзіне сенімділік артты. Жастар мысалы үшін баяғыда бәсекеге түсе алмайтын еді қаланың жастарымен. Өзіміз де сондай болдық басында. Бірақ әзір жастар түсініп жатыр. Демек мен де қаланың жастарымен бәсекеге түсе аламын деген ойды уже түйіп жатыр. Айта кетейік, Жалынды жастар қоғамдық бірлестігі әлеуметтік ойлар мен жобалар жәрмеңкесінде 540 000 теңгелік сертификатты жеңіп алды. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Нар Ньюс.